саламатсыздар ма? Пән кристалдық жүйелердің люминесценциясы. Номері 14-ші дәріс тақырыбы. Калий хлор материалындағы радиациялық қаулардың пайда болуына дипольды вакансиялық кешендердің әсер етуі. Бүгінгі сабағымыздың жоспарына тоқталайық. Бірінші қарастыратын сұрағымыз рентген сәулелерімен сәулелендірілген калий хлор кристалының жұтылу спектрлері. 90 келген температура кезіндегі. Қарастыратын екінші сұрағымыз. Рентген сәулелерімен сәулелендірілген калий хлор кристалының жұтылу спектрлері 300 келген температура кезінде. Және де қарастыратын үшінші сұрағымыз. Рентген сәулелерімен сәулелендірілген калий хлор және калий хлор литий жұтылу спектрлері. Иондық байланыстары бар. Сілтілі коллоидты материалдарда зарядталудың ерекшеліктеріне қарай вакансиялық түзілістер аниондық және катиондық вакансиялардан тұратын жұптардан қалыптасуы керек. Осы жұптардың көпшілігі үлкенірек немесе кішірек топтастыруларға енеді. Вакансиялық түзілістер өрісінде электрондық қозуларды қалыптастырудың эксперименттік нәтижелері пластикалық деформацияның жұптық вакансиялық ақаулар девакансиялар мен екі вакансиялар квартетін жасайтын дәлелдейді. Деформация кезінде жылу өткізгіштіктің өзгеруі бойынша нәтижелерді қолдану мүмкіндігі фанондардың жеке вакансиялары мен вакансия жұптары және олардың кешендері мен шашырау эффективтілігіне негізделеді. Бұлардың ішінде жеке вакансиялардың шашырату әсері жоғары болады. Ал олардың кешендері жылу өткізгіштікке еш әсер етпейді. Пластикалық деформация кезіндегі эксперименттерде галогенді радиациялық ақаулардың оптикалық жұтылу спектрін талдауға ерекше назар аударылды. Олар вакансиялардың концентрациясының көрсеткіші болып табылады. Мысалы, девакансиялар. Тәжірибелер келесі кезекте орын алады. Кристалл бөлме температурасында жоғары техникалық вакуум жағдайында, яғни оның минус 6 дәрежесі тор. Криостатта бір осьті қысу арқылы алдын ала пластикалық деформацияланады. Кейін деформацияланған кристалл 80 келвинге дейін түсіріліп, осы температурада рентгендік радиация мен сәулелендірудің нәтижесінде 80 келвин кезінде жұтылу спектрлерінің тіркелуі жүзеге асты. Кристалдың импульстік күйдірілуі сәулелендірілген кристалды белгілі бір температураға дейін әдетте 10 мен 20 келвин аралығындағы қадаммен қыздырудан тұрады. Және осы температурада криостат 3 пен 5 минут аралығында ұсталып, содан кейін кристалл сұйық азотты криостаттың резервуарына құю арқылы қайтадан 90 келвинге дейін салқындатылды. Кристалдың төмен температурасы сұйық азотты криостат резервуарына құйып, контактлі әдіс арқылы қол жеткізілді. Сондықтан мыс константындық термопарамен өлшенген кристалдың нақты температурасы 90 келвинді құрады. Шерістер, на слайдқа назар аударып қараңыздар. Бұл жерде суретте пластикалық деформация болмаған және одан кейінгі жағдайда изодозалық экспозицияда рентген сәулелермен сәулелендірілген 90 келвинге калий хлор кристалындағы оптикалық жұтылу спектрі көрсетілген. Бұл жерде бірінші
қисығымыз бізде бірінші спектрымыз, яғни ол деформацияланбаған. Екіншісі, ол 300 келгенге 3%-ға дейін деформацияланған 90 келген кезінде сәулелендіру және өлшеу нәтижесінде. 3 миллиампер және 120 киловольт изотозды режимде 90 келген температурада бірдей экспозицияда рентген сәулелерімен сәулелендірген калий хлор кристалының жұтылу спектрі көрсетілген суретке назар аударып қарап алыңыздар. Суреттен 90 кельвин температура кезінде рентген сәулелену кезінде пластикалық деформацияланған калий хлор кристалында 5,3 электрон вольт жағдайында жұтылу спектрі максимумдері болатын хлор 3 минус АК0 центр ерекшеленеді. Олар өз кезегінде хлор В2, яғни хлор 3 минус АК0 центрлерін сипаттайды. Дипольды хлор 3 минус АК0 КИ плюс хлор И минус центрлеріне тән жұтылу спектрінде қосымша жолақтар жоқ екенін атап өткен жөн. Бұл пластикалық деформацияланған калий хлор кристалында негізінен В2 тең хлор 3 минус АК0 центр жасалатын, центрлер жасалатындығын көрсетеді. Нұсқағышпен пластикалық деформацияланған калий хлор кристалында болмайтын түйін аралық хлор ионының жұтылу спектрінің максимум жағдайы көрсетілген. Кристалл бөлме температурасында 300 келген кезінде 3%-ке дейін пластикалық деформацияланбағандығын, ал рентгендік сәулелену және сәйкесінше хлор 3 минус АК центрлердің концентрациясын тіркеу 90 келген кезінде жүргізілетін атап өткен жөн. Деформацияланбаған және пластикалық деформацияланған калий хлор кристалында хлор 3 минус АК0 центрдің пайда болу тиімділігін бағалау үшін ол 90 келген кезінде бірдей экспозицияда рентген сәулелерімен сәулелендіруден кейін 90 келген кезінде жұтылу спектрлерінің тіркелуі жүргізілді. Суреттегі 1 және 2 қисықтарды салыстырудан құрамына вакансиялық түзілістер кіретін хлор 3 минус АК0 центрдің концентрациясы пластикалық деформациядан кейін 3 еседен артық өскендігі көрінеді. Оның үстіне хлор 3 минус АК0 КИ плюс хлор И минус центріне тән максимумы 6,4 электрон вольтта болатын түйінаралық хлор ионының жұтылу спектрі болмайды. Эксперимент жүрісі пластикалық деформацияланған калий хлор үшін рентгендік сәулеленуге ұшыраған кезде ғана бірдей ретпен қайталанды. Бұл әдіс бірыңғай хлор 3 минус АК0 центрге қарағанда күрделі галогенді радиациялық ақаулардың бір бөлігі болып табылатын агрегаттық түзілістердің жұтылу спектрін анықтауға мүмкіндік береді. Суретте көрсетілгендей, міне мына слайдқа назар аударып қарасаңыздар, бұл жерде бізде сурет берілген. Яғни бұл суретте көрсетілгендей максимумы 5,3 электрон вольтта тіркелген қосымша жұтылу жолағы, яғни В3-іміз хлор 2,2 АК центрлер деп аталатын галоген атомдарының күрделі ассоциацияларына сәйкес келеді. Осы эксперименттік нәтижелерден хлор 3 минус АК0 центр мен жаңағы хлор 2,2 АК центрлердің радиациялық пайда болу тиімділігінің жоғарылауы тор ішіндегі дивакансиялар мен вакансиялар квартетінің концентрацияларының көбеюімен байланысты деп болжауға болады. Мына суретке назар аударып қарасаңыздар, бұл 3 миллиампер және 120 киловольт изотозды режимде
300 Кельвин температурада бірдей экспозицияда рентген сәулелерімен сәулелендірілген калий хлор кристалының жұтылу спектрлері. Бұл жерде бірінші қисығына деформацияланбаған, екіншісі 300 Кельвин кезіндегі 3%-ке дейін деформацияланбаған. Калий бром және калий йод кристалдары үшін алынған вакансалардың құрамына кіретін галогендік сәулелену ақауларының пайда болу тиімділігін арттыруға әсері бар. Калий бром кристалының пластикалық деформациясы, яғни бұл жерде 4% деформация кезінде жұтылу спектрінің максимумы 4,6 электрон вольт, және де B3 минус АК 0 центрінің және жұтылу спектрінің максимумы 4,6 электрон вольт бром 2 минус 2 АК АК центрлердің концентрациясын айтарлықтай, яғни шамамен айтқанда 3 еседей ұлғайтады. Калий йод кристалының пластикалық деформациясы, бұнда да 4%-тік деформация кезінде жұтылу спектрінің максимумы 3,8 электрон вольт кезінде болатын И3 минус АК 0 центрлердің және жұтылу спектрлерінің максимумы 4,5 электрон вольт кезінде болатын бром 2, 2 АК, АК центрлердің концентрациясын айтарлықтай, бұл жерде де шамамен 3 еседей ұлғайтады. Суретке назар аударып қарасаңыздар, бұл бізде сілтілі галоидты материалдарда девакансалар өрісінде X3 минус АК 0 центрлерді жасақтай отырып, галогеннің түйінаралық атомдарының өзара әрекеттесу сұлбасы көрсетілген. Осылайша калибром, калихлор және калийод кристалдарында пластикалық деформация көмегімен алдын ала жасақталған девакансалар мен вакансалар квартеті галогеннің екі түйінаралық атомдарының әсерлесуі кезінде X3 минус АК 0 центрлердің галогенді радиациялық ақаулардың пайда болуына көмектеседі. Ол сұлба түрде суретте келесі реакцияға сәйкес көрсетілген. Яғни суретке қарай отырып, мына реакцияны реакцияға қарап көп нәрсені түсінуге болады. X3 минус АК 0 центрдің эффективті радиациялық жасақталуы деформацияланған кристалдағы көптеген девакансалар туралы айтады. Себебі X3 минус АК 0 центрлердің девакансалары 2H центрлерді толтыру арқылы оңай пайда болады. X2-2 АК АК центрлердің радиациялық жасақталуы деформацияланған кристалда 4H центрлердің қатысуымен, яғни жаңа айтып өтілген X2-2 АКК центрлер қалыптасатын вакансалар квартетінің бар екендігін көрсетеді. Осылайша, сілтілі галоидты материалдардағы пластикалық деформация девакансаларды және девакансалар квартеттерін қалыптастырады. Содан соң олардың негізінде рентген сәулелерімен сәулелендірген кезіндегі X3 минус АК 0 және X2-2 АК АК центрлері пайда болады. Кристалл торының симметриясын төмендететін девакансалардан басқа калихлор литий және калихлор стронций кристалдарында сәйкесінше литий және стронций дипольді токтар тіркелген. Осыған байланысты дипольді кешендермен ығысқан X3 минус АК 0 центрлердің құрылымын және калихлор литий және калихлор стронций кристалдарында олардың пайда болу эффективтілігін іздеу жұмыстары кеңейді. Калихлор кристалында жеңіл катион гомологтармен белсендендірілген
x3 минус ак0 маи плюс xи минус центрлер қалыптаса алады. Мұндағы маи плюс ол чинаралық жеңіл катион. Мысалға, калихлор литий кристалындағы литий болып саналады. Ал сілтілік алоидты кристалдарда жеңіл қоспалар катиондар арқылы чинаралық кеңістікке кіші катионды шығаруды жеңілдетуі болады деп болжанған. Спектрлік құрамы жағынан қандай центрлердің пайда болатынына қарай, рентгендік радиация кезінде x3 минус ак0 центрлер немесе x3 минус акмаи плюс xи минус центрлер не болмаса термиялық күйдіру кезінде HAMI плюс центрлер олардың пайда болу механизмін анықтауға болады. Осыған байланысты абсорбциялық спектроскопия әдісімен калий хлор литий кристалындағы тордың негізгі катионына қарағанда кіші радиус катиондары гомологтары өрісіндегі x3 минус ак0 центрлерінің пайда болу тиімділігі зерттелді. Суретте калий хлор литий кристалында калий хлор кристалына қарағанда 5,1 электрон вольт кезінде максималды жұтылу спектр бар дисперсиялық центрлер тиімдірек болады. Енді бұл слайдтағы суретке назар аударып қарайтын болсаңыздар, бұл 80 келген кезінде 4 сағат бойы рентген сәулелерімен сәулелендірілген калий хлор және калий хлор литий жұтылу спектрлері. Шамалысы бұл центрлердің құрылымы хлор 3 минус АК0, литий И плюс, хлор И минус болады. Және олар келесі сұлба бойынша литий И К плюс литий дипольдық кешендегі қозғалмалы чинаралық коллаген атомдарының өзара әрекеттесуі арқылы қалыптасады. Яғни мына жердегі реакция бойынша. Бұл процесс жүйелі түрде тор түйіндеріндегі аш центрлердің біріктірілуіне ұқсас, бірақ энергетикалық жағынан тиімдірек, өйткені литий ионы реакциядан бұрын катионды тор түйінінен ішінара шығарылады. Калий хлор литий кристалында HA литий центрлердің құрылымы электронды парамагнитті резонанстың бағытқа қатысты эксперименттік деректеріне сәйкес басқа HA центрлерінен үлкен айырмашылығы бар. Калий хлор литий торындағы HA литий центрлерінің бағыты калий мен литий өнімдерінде, яғни екі есе елеулі айырмашылыққа байланысты 1-1-0 өсіне қарағанда 1-0-0 өсіне жақын. Калий хлор литий кристалындағы литий тордың катионды түйінінде центрден тыс орналасады және 1-1-1 бағытында түйінаралық аймаққа ауысады. Электрон парамагнитті резонанстың деректері бойынша калий хлор литий кристалындағы HA литий центрлерінің осы 1-0-0 бағытынан 26 градус ауытқыған. Ал H центрі, яғни хлор 2 минус А0 тұрақты тордағы молекула 1-1-0 бағытта болады. Жоғардағы реакция жүзеге асырылған кезде калий хлор литий кристалында спектрдің 6,4 электрон вольт аумағында жұтылу сызықтарын күтуге болады. Бұл аумақта И центрге ұқсас жұтылу спектрі орналасуы тиіс. Яғни, хлор 3 минус АК, литий И плюс хлор И минус құрамына енетін түйінаралық хлор И минус хлор ионы. Калий хлор литий кристалында литийдің тордың катионды түйінде центрден тыс орналасуына байланысты катионды түйін мен литий катионды вакансада ішінара орналасқан литийден тұратын дипольдық ақаудың пайда болуы болжанған.
Бүгінгі дәрісіміздің бақылауға арналған сұрақтарына тоқталайық. Бірінші сұрағымыз, серпімді және пластикалық деформацияны қалай ажыратасыз? Екінші сұрағымыз, серпімді және пластикалық деформацияны бір-бірінен анық ажырату үшін эксперименттік жағдайларды қалай жасауға болады? Үшінші ден төмен температурада кристалдардың деформациясын қалай жүргізеді? Төртіншіден, экситондар сәулеленуден басқа радиациялық ақауларға бөлінетінін қалай дәлелдей аласыз? Және де бесінші сұрақ, сілтілік кристалдардағы иондардың радиациялық ақауларға ыдырау механизмі қандай? Және де бүгінгі дәріс бойынша пайдаланылған әдебиеттер көрсетілген. Бүгінгі дәрісіміз сонымен аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болып тұрыңыздар.